Өтілетін жарыс күні. Бір алтын, екі күміс бар қазірдің өзінде, және үшінші күмісте қолда деп айтуға болады. Шотта екінші сайысы бойынша. Егер қисын қасалып есептейтін болсақ, күміс жүлде қазір Hindustan спортшысына бұйырып тұр. Сол күмісті алтынға айырбастауға тырысады әрине. Hindustan спортшысы. Өте мықты, өте мықты Сватнов Барман өнер көрсетті бүгін. Алтын медаль жүлдегері. Алтын жүлде Екатерина Воронина. Ешқандай артық сөз жоқ бұл жерде. Екатерина Воронина қалған қарсыластарынан. Бүгінгі бес сайыста бір бас, он бас жоғары болды. Қалай есептесеңіз де. Екатерина Воронина, Азия чемпионы.